Әрине, мистер Бистің түскен сол сабақ беретін боламын. Так, короче, мен достар, мен 100 подписчикке бар, енді ондай не. Бүгінгі бөлімде не істейді ойлайсыңдар? Видео тақырыбынан көрген шығарсыңдар. Бүгінгі бөлімде тәтеме пранк істейтін боламын. Мистер Бист болып, қазір мен қалаға, ертең қалаға шығатын боламын, сол қаладан пранк істейтін боламын. Енді бүгін бастайын дедім. Мен мистер Бист келдім. Онда бүгінгі видеоны онда жазылып кетейік. Онда мен ұйықтап алайын, ертең қалаға барғанда видео қосатын боламын. Так, дайын болып қалдым әрине. Юхи, бартырмасам қайтын сен бірге әдеттегідей. Көрейік, достар, бұл мистер Бист келеді деген. Көрейік, достар, бұл бөлме мына мен қаладағы, енді қала шет жағындағы үйдегі бөлмем. Бұл жақта енді міне бөлме, мен кәдімгі бөлмем. Кәдімгі бөлме, достар. Достар, бүгінгі бөлме мен қазір менің міндетім, маған ақша керек. Сол ақша ғой, мистер Бист бай. Мен еще челлендж ұйымдастырамын деген сияқты. Тәтем қай жақта? Мен дауыс астан естіп жатырмын, бақырып жатырмын. Түсіп кетіп, түсіп кетіп қаламын. Кайф қой, достар, енді. Кайф болды, мектепте оқыған жақсы көремін. Мектепте оқитын еді ғой тәтем. Так, достар, енді мына жақта біреу тұр екен, жарайды, профессор. А тәтем үйі қайсы еді? Тәтем үйі қайсы еді? Ана, мына гаражға түсіп, мына мусор, мусор. Так, опа. Тәтем қаяқта еді? Үй қаяқта еді? Ой, тәтем, что там? Ой, Ой, мен креативті сұрап алғанмын ғой. Сосын соны қолданып ұшып жүрмін. Ей, қалайсың? Сенің атың кім болады? Сен мені танисың ба? Жүрісің ғой, ақша емес. Жақсы, ана. Енді мен мистер Бистпін. Онда жүрші, үйге жүрші. Сен маған көрсетесің. Үйің бомждардың үйі ма? Немене мынау? Оны арзан тұратын үйлер ғой. Қара, мынаны қара. Қарашы. Нені? Осы үйің. Өте шықпа, мен мистер Бистпін. Мә, сыйлық. Мынаның ішінде 500 миллиард теңге бар. Мә, ал. Сен ішін ашып кет. Ке, алмаймын мен. Мен какой-то бомждың сыйлығын алмаймын. Бері кел, онда каналымды ашып көрсетейін бе? Бері кел, қазір телефон алып алайын. Қазір күте тұр, маған бекер секірдің. Қазір телефон қаяқта еді мен? Телефон қайда мен? Кітап. Күт, міне, ал, міне, қара. Мистер Бист, менің каналым. Мені қара, подписаться ете алмаймын өз өзіме. Көріп тұрсың ғой. Ал өз өзімнен подписаться ете алсам, мына не деген сөз? Мистер Бист. Кетсін. Кеттім, ұйықтап. Ойбай, мынау не, мынау не, не мынау не? Ақша бер онда. Ақша ма? Ой, бомж, бері кел, берейін бе? Қанша теңге? Мен сізге лучше подарок керек. Сенің подаркың керек емес қой. Мә, мә, мә саған, мә, мә. Өтеді екен, достар, конечно. Бәрін, бәрін сізге төлетіп сыйлық. Мә, ала бер мына ақшаның бәрін. Ей, төлей Мына негізі алма. Мына негізі бәрі аз ақша. Фу, неғып бәрін беріпсің? Бүкіл ақшаны емес қой, дұрыс па? Сіз білесіз ба? Сіз білесіз ба? Мен инвентарь толтырып тастадым. Енді ала, ойбай! Мынау бәрін сізге төле беріп жүрген. Қылмыс. Қайтам. Жарайды. Не болса да енді. Алсаңызшы енді. Жарайды, аламын, аламын. Сыйлықты алмайды екенсіз. Опа. Невежливый адам екенсіз. Давай қазір челлендж ұйымдастырамын. Қандай челлендж? Мына бәрін өзіңіз алыңыз, мен алмаймын. Маған керек емес. Онда ана жерге бере салайын. Сен өзің бере сал. Жолақың ақша беремін. Так, онда мен қазір челлендж ұйымдастырайын. Қазір мен саған бір челлендж. Осының бәрін өзіңе ал. Керек емес, бомжың ақшасы. Мен бәрін сатып алмаймын. Ой, сыйлық ала берші, керек емес. Алрайт. Е, Естіп тұрмын ғой бәрін. Өйтіп тығылмай ақ қой. А то бомж қылып жіберемін любой момент. Кел, келсеңізші енді. Ой, Мистер Бистің фанатысың ба сен? Жоқ, көрдім ғой. Не болды сонша оған? Жақсы болды. Келсейші енді. Даму. Фанатың емеспін. Фанатым боласың енді. Болмайды. Өтірік соға бермеш. Жарайды, точно сенбейсің ба не маған? Сенбеймін меніңше, меніңше бір сөз. Потому что фейк деп сен сол Мистер Бистің аккаунтын взломать етіп. Мыш. Ай, сөйледім. Мен саған... Осы сөздер ғой. Сен төлейсің ба? Жоқ, төлеймін. Че? Төлеймін. Жоқ, төлеймін. Бля, достар, тәтем, мә, тәтем, Мистер Бистқа сенбей ма, не бәле. Достар, айтпақшы, тәтем гүлді қатты жақсы көрді, мен гүлді қорғау керек. А мен гүлге білгенін істеймін. Так. Мистер Бист, Ау. Мистер Бист. Не болды? Шынсың ба? Шынмын. Сен алдап тұрғансың ба? Ой, сенбесең бергеш, паспорт бар еще. Сен паспортты маған керек емес. Просто мен өтірік Мистер Бистпін деп айттым. Өтірік соға бермей, даму гүл балны, мен сен қазір. Сен айтасың ғой, сөйлеген Мен фейк Мистер Бистпін. Мен шынайы Мистер Бист. Өтірік Мистер Бистпін. Жоқ. Мен шын ба, точно ма? Шын. Мистер Бист шын анда өзгеріп кеткен, иә? Қалай болды? Короче, қойшы. Мен саған елка. Керек па елка? Мен елканы қорғап, мен біраздан соң елканы сындырамын бар күшіммен. Так, енді елканы қора, сонда мына ақшаларды аласың. Мынау достар сенбейді ғой. Давай, достар. Точно, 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 про точно тебе. Точно, про точно, что там точно. Мына бөлме маған беріп, бағана мына бөлме саған дайындап қойдым дедің ғой. Өзіңе дайындап алдым. Нақ. Ал. Сөйле, бомж. Мен өтірік Мистер Бист емеспін. Сен кімсің сен? Айт. Фу, бомждардың ақшасы. Қаяқтасың сен? Қаяқтасың сен? Барғым келіп тұр. Фу, мынау бомж ма мынау, фу. Кухняға қарасай бомждар қалды ма? Кірмесе сен қаяқта екенін тауып алайын. Так, айбай, қаяқтасың? О, бункер. О, бункер тауып алдым, сені де тауып алдым. Что там? Ойбай, анау ғана ма байлық, фу, кетші бомж. Нафиг. Ақша салып кеттім. Достар, давай қазір пранк істеймін, достар, қазір. Жарайды. Төреге ондай ақша 7, 8, 9 миллиард есесін бересің ғой оған. Енді шығып көр, мен сені жауып тастамын. Ха-ха, мен фейк Мистер Бистпін, енді мен сенің үйіңді тонаймын. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Достар, қазір мен тонап кетемін, сосын қайтадан беремін. Мен саған уже поздно. Ха-ха-ха-ха-ха. А мен саған слабый аренда сосын алып қойып ағам. Ана достар босанып кеткен ғой. Айтып беремін. Достар, айбай тонап. Достар, мына келмейді ол. Қазір толқына келемін. Айбай, қашу керек маған скоро. Қаш, қаш, қаш. Мынаны алып кете салайын, сүйек бола салады мама. Кетем давай. Қазір достар мен мына бір тығылға кіріп кететін боламын. Мында кел. Кір бол, шық бол. Қазір өтіп мен жаққа сен асылып кетесің. Бүкіл байлығыңды алып кетемін. Бергеші, жарайды, берген заттарды қайтарып беремін. Берген, мында келсей, мында келсей деймін, жөндеп беремін. Мында келсейші деймін. Маньяк! Давай. Уж базарайын, анау асамайды. Бля, жарайды, тонап кетіп бармын. Тонай бер ол маған не қатысы? Тонасын тонай бер. Қуады екен осыны. Біліп тұрмын. Төре деген ғой. Аны төре қызы 221 бәле подписчик бар ма? О, болады ғой подписчик аз. Жоқ, бонус ғой подписчик аз. Жарайды онда үйіндегі заттар, жарайды үйіндегі заттарды онда қойып кеттім, давай. Мистер Бистің. Фейк Мистер Бист. Атым Мұқағали Мақатаев. Қазір үйіне гранатаны қойып қалып кетемін. Давай, короче, достар, мен, короче, осындай пранк істедім. Давай. Төре сен ба? Қумашы, мен Мистер Бистпін. Я Мистер Бист. Фейк Мистер Бистпін, давай. Боқмұрын. Үйіндегі бүкіл заттарды тонап кеттім, онда мен тонер арқылы таксисті аз күтіп кетіп қалуым керек. А то маған 100% қана. Айта бер, кетші, бомж Боря. Қазір айбай, бомж. Жаққа бензин толтырып кеттік, қазір достар үйін шашып кетеді еще. Мына Лиза. Сен өзіңнің салып жатқан бөлмеге келші, не істеп тастаған қара. Я. Жарайды, сен үйіңе бензин толтырып, жарайды, міне кеттің. Ей, кет ары. Мен не, тәте, мына жаққа келші, мына жаққа келші, тәте. Ойбай, мына жаққа келші, просто. Тәте, жанына келші, бауырым. Фейки Мистер Бист. Жанына келші, бауырым. Сен жанында тұрмын. Жанында тұрмын, қара мен кім екенін. Мен неғып сені алыспай жатырмын. Мен, короче, төрем қоштау оны тұр. Мен онымен төреге кетемін. Мен лох, дерсін, лох. Әтемді таяқ жейтін балам. Тәте, ұрмашы,